Тәуелсіздік тартуы Қарасай ауданында 30 отбасы баспаналы болды. Жаңа үй кілттерін аудан әкімі тапсырды. Бұл күні сондай-ақ бірқатар әлеуметтік маңызы бар нысандар ел игілігіне берілді. Мемлекетіміздің бас мерекесінде маңызды тарту болды. Әйтей ауылында нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында көп балалы отбасылар мен әлеуметтік осал санаттағы тұрғындар баспаналы болды. Қуанышты сәтке аудан әкімі арнай келіп қатысып, үйлі болғандарға салтанатты түрде пәтер кілттерін табыстады. Айта кету керек, аймақта үй кезегіндегілерді баспанамен қамту жұмысы жүйелі. Жыл соңына дейін тағы 50 отбасы үйлі болады. Біз көп балалы анамын. 5 балам бар. 2014-тен бастап осы үйдің несіне очередіне тұрғанмын. Құдай қалап, Құдай беріп, осы 30 жылдыққа тәуелсіздікке қарсы үйімді алып жатырмын. Өте қуаныштымын. Әйтей ауылында жаңа спорт орталығы пайдалануға берілді. Онда балалар бокс, күрес және үстел теннисі бойынша тегін жаттыға алады. Тәуелсіздік күнінде мұндай тосынсыйда жас спортшыларға Самұрық Қазына акционерлік қоғамы тарту етті. Әмбебап алаң ауыл жастарының салауатты өмір салтын ұстанып, қалаған спорт түрімен емін-еркін айналысуына зор мүмкіндік береді. Бұған Самұрық Қазына әлеуметтік қоры қаржы бөлді 228 миллион. Сол қаржыға байланысты биыл салынып бітті. Енді жерде жастарды, мектеп оқушыларын әртүрлі көп салалы жаңа спортпен айланысуға мүмкіндік жасайды. Тәуелсіздік мерекесінде Шамалған ауылында жаңа тутығыр орнатылды. Салтанатты ашылуына жергілікті тұрғындар мен аудан әкімдік өкілдері қатысты. Жиналғандар мемлекеттік әнұран әуенімен 30 метр көкке көтерілген көк туды тамашалап тарихи сәтке тәубе десті. Әділет Балтабек, Адайлақ Жеркенова, Ерболат Антылов, Жетісу телеарнасы.